Жақсы Айтматов Абай әлемге ашылған терезе деп еді. Армардақ тағайын бағдарламаның бүгінгі кейіпкері ақын, журналист Асыл Сұлтанғазы. Қош келдіңіз Асыл студиямызға. Бүгінгі бағдарламада Абайдың қай шығармасына тоқталамыз? Алла деген сөз жеңіл деген өлеңіне тоқталып өтсек. Мархабат, алдымен оқиық. Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз қол емес, ынталы жүрек, шын көңіл, өзгесі хаққа жол емес. Дененің барша қуаты, өнерге салар бар күшін, жүректің ақылы суаты, махаббат қылса Тәңір үшін. Ақылға сыймас ол Алла, тағрифқа тілім қысқақ, барлығына шүбәсіз неге мәужүд ол қуа. Ақыл мен хауас барлығын білмейдір, жүрек сезедір, мүттәкәлим мәнтекин бекер босқа езедір. Жалпы енді бұл өлеңінде Абай не туралы айтты? Түсінуге бір қиындау ма? Бұл енді Абайдың діни тұрғыда жазған философиялық өлеңі ғой. Бірақ бұнда адамның болмысы, Алланы тануға деген ықыласын айқындайтын өлең де бұл. Соған жетелейтін өлең. Мысалы, Орта Азиядағы ең ірі ғалым Әбу Насыр әл-Фараби бабамызда Қайырымды қала тұрғындары трактатында ең бірінші Алланың болмысын тануға көбінесе күш салған. Абайда мынау 40 жастан асқан шағында Абай басында сейірлік қуды, мысалы терең сайда аруды дағы ұшты, өзі байдың бағланның баласы Шыңғысты таудың етегін тұтас шабатын малы болды мысалы Құнанбайдың. Сондай дәулетті ортада өсті, бірақ бір ғасырда бір жіберетін Алланың бір елшісіндей бір Абай бабамыз хакімдік тұғырға көтерілді да. Сондықтан ислам дінін насихаттауға әсіресе Алла мен адамның арасындағы махаббаттың қандай деңгейде болу керек екенін жол нұсқады. Сондықтан да Абай осы өлеңінде сол Аллаға адамның махаббатын, ықыласын арттыру мақсатында жазды бұл өлеңді. Енді бұл өлеңді оқыған адам бірден түсіне ма бұл Абайдың бұл ойын, түпкі ойын? Абайдың өзі жалпы поэзияның өлшемін, ақындықтың өлшемін өзі анықтап берді ғой. Теп-тегіс жұмыр келісін айналасы деді. Тілге жеңіл, жүрекке жылы дейіп, теп-тегіс жұмыр келісін айналасы. Абай осы өзінің айтып отырған заңдылығынан ешқашанда ауытқыған жоқ. Қандай дүние болсын, қандай түсінік болсын, қазақтың ұғымына жететіндей, жетер жеріне жететіндей қып жеткізіп берді. Сондықтан да мысалы бұл шумақтың алғашқы, бұл өлеңнің алғашқы шумағын талдайықшы мысалы. Аллаға деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз қол емес дейді. Екі тармағының өзінде философиялық дүние жатыр да. Алла деген сөз жеңіл, Алланы екінің бірі айтады. Сүрініп кетсең де Алла дейсің, қуансаң да Алла дейсің. Бұл айтуға жеңіл сөз дегенмен Аллаға ауыз қол емес дейді. Алла Тағалаға Алла деген жеткіліксіз, Алла асқан ғылым иесі, Алла бүткіл жаратылыстың бастауы ғой. Жаратылмаған деп жатады Құранда. Сондықтан Алла Тағаланы тағы бір сипаты бар. Алла тәкәппарда. Алла өзіне лайық құлшылық еткенін қалайды адамдардың. Сондықтан аршетінде Абай ынталы жүрек, шын көңіл, өзгесі хаққа жол емес деп Алланың разылашылығына жететін жолды нұсқайды. Ынталы жүрек, шын көңіл мен бет бұратын болсаң, Алланың ықыласына бөленесің. Аллаға деген жүрегіңде махаббат ашылады, жол ашылады деген дүниені Абай өстіп бір шумақтың қалыбымен сыйғызып берген. Жалпы енді Абай шығармаларына келейікші, мысалы осы өлеңнің өзінде де Абай Алланы насихаттайды, Алланы ұлықтайды. Бірақ қазіргі кезде Абай танушылар демей қояйын, Абайдың шығармасын талдаушылар бұл сенімге, бұл жаңағы өлеңдеріне көп қарсы пікірлер айтылып жатады. Бұл жалпы мұсылмандыққа деген сенімсіздік пе, жоқ әлде Абайдың шығармасын мойындамау ма? Мынандай да француздың драматургиясын
ең биік дәрежеге жеткізген драматург, қаламгер Генрих Гейн деген қаламгер бар. Сол кезінде Гомерге тіл тигізді. Біз сонау Гомер заманындағы боямалардан бас тартуымыз керек дейді. Саналы түрде сөйтіп айтады. Неге деген кезде ол ескірген жол дейді. Біз Гомерден бастау аламыз дейді. Ағын су ешқашан бастауына қарай ақпайды. Одан салқар далаға тарайды дейді. Біздің де поэзияның кезінде Ахмет Байтұрсынов айтқандай қазақтың бас ақыны Абай. Біз Абайдың боямаларынан бас тартуымыз керек саналы түрде бізде. Өйткені Абайдың стилінде бүгін өлең жазсақ, оны оқырман қабылдай ма? Оны мүлдем қабылдамайды. Өйткені біз көркемдік жағынан Мұқағали Жұмекендер, көп қой Кеңшілік Мырзабек, талай саңлақ ақындарымыз көркемдік жағынан Абайдың поэзиясын қара өлеңге алыпты, керемет деңгейге апарып тастады. Ал бірақ мазмұн жағына келейікші. Абайдың өлеңіне жете алды ма? Жалпы түпкі поэзиямызды қопарып келген кезде Абайдың өлеңі төменгі деңгейге жеткізетіндей ұлт шығармалар туды ма? Өйтіп айта алмаймыз да, аузымыз бармайды. Өйткені Абай ең биік дәрежеде жырлады. Адам бір боқ көтерген боқтың қабы деп тұрып, адамның өзіне кейіппен, баламамен мағына берген кезде, одан кейін кім айтты? Сен де сүй ол Алланы жанынан тәтті деп тағы бір жырлады. Жанынан тәтті дейді Аллах Тағаланы. Сондай түсініктерге келген кезде Абайда көп та. Біз Абайдың танымына бойлап үлгермедік. Біз Абайдың деңгейіне жетпедік. Ал көркемдік тұрғыдан енді Абайдың шумақтарында білесіздер, ең соңғы буындар ұйқасып жатады. Сонда енді ұйқас шымыр деуге болмайды, бірақ мағына жағынан, мазмұн жағынан біз Абайдың деңгейіне жетпедік. Ал көркемдік жағынан одан шырқау шегіне жеткізіп тастадық поэзияны. Ал мазмұн жағынан енді ақсап тұрмыз. Осында екі түрлі қағида бар да, Генрих Гейннің айтпағы да осы. Біз Гомер заманындағы боямалардан бас тартуымыз керек дейді. Көркемдікке жеткізуіміз керек дейді. Ал көркемдікке жеткізді, бірақ Гомердей жырлаған ақыны бар ма? Өз ұлтында мысалы. Сол секілді дүниеде біз Абайдың көркемдік деңгейін ары қарай қалыпқа түсірдік, бастау алды, салқар далаға біздің саф өнеріміз кеңінен насихатталды. Керемет ақындар Абайдың арнасынан үлкен теңіз құрап, айдын құрап, мұхит құрап кетті жылға жылғамен. Жалғасып. Ал рухани жағына келген кезде біз Абайдың поэзиясына жететіндей кемелді ой жетпедік. Ал әзір Абайды насихаттаудан бас тартатындар, олар Абайды түптеп түсіне алмаған қазақтар. Олар өзі қазақтың қанында бар қасиетті толық бойына дарытып үлгермеген адамдар. Ол Абайдың ақындығына көлеңке түсіргісі келеді. Абайдың айтқыштығын мойындағысы келмейді, не болмаса. Абайды бір ескінің бір насихаттаушысы, ескінің бір үндеушісі ғана көреді. Содан кейін, жоқ, Абайдан қарағанда мына ақынымыз мықты деген дүниені тудырады. Ал Ахмет Байтұрсыновтар кешегі ұлтым деп өткен, олар ақымақ бет Абайды бас ақын дейтін. Кешегі Әуезов, мысалы Әуезов Абай жолы эпопеясын жазып шыққаннан кейін керемет бізге насихат қалдырды. Абай деген шалқып жатқан теңіз, мен одан шөміштеп қана су іштім дейді. Осы пікірдің өзінен ақ біз Абайды толық аштық, толық түсіндік деп айта алмаймыз. Ал жалпы мен Абай танушыларға келген кезде мен қоғамдағы бір дүниеге басып өтін қарсымын. Біз Абайды танып жатырмыз деген дүниеге. Жалпы Абай танушылардың қазір Абайды таныстырып жатқанына, танып жатқанына күмәніңіз бар ма? Жалпы танып жатқанына күмәнім жоқ. Дегенмен, олардың жазып жатқан дүниесі зерттеулеріне де еңбегіне бүйтіп, мен жоқ деп сырып тастағым келмейді. Күресінге атқандай бір күлбілтелеп сөйлеп, не болмаса бір паңсып, бір жоқ, оларға мынандай соқпақ керек деп жолнұсқамаймын да. Бірақ біздің қоғамдағы ең бір қазіргі жағдайдағы ең үлкен қателік адамдардың өз-өзін асқақ бағалауы да. Ол қаламгер болсын, қарапайым халық болсын, өз-өзін керемет санауы.
Өз-өзін асқақ санаған соң, әрбір қалам тартар қаламгер болсын, қарапайым оқырман болсын, түптеп келген кезде біз Абай жақсы танып жатырмыз дейді. Біз Абайды танымайдық, негізі тану деңгейіне жетпедік. Тек біз түсініп жүрміз. Танудың кіріспесі, түсінудің алғы шартын жасап қана қойған қазақпыз. Ал Абай деген әуезу айтпақ шалқып жатқан теңіз болса, одан әуезіптің өзі шөміштеп қана су ішкен болса, біз Абайдың ширегіне де жетпедік. Мен солай ойлайым, және осы пайымнан ешқашан да ауытқымайым деп ойлаймын. Енді осы пікіріңіздің дәлелі болар мүмкін, иә? Қазір мысалы Абайдың санаулы ғана өлеңдерін ел жұрт жіті біледі де, жаттап алған деп айтайықшы. Ал қалған өлеңдеріне келген кезде оны жаттамақ тұрмақ оқымағанда өлеңдер бар. Жалпы енді былай қарап отырсақ, Абайдың том-том кітаптары шығарылып жатыр. Шығармалар жинақталып, жарық көріп жатыр. Оны оқитын оқырман жоқ деген сөз бе? Жоқ, әлде бізде бір Абайды насихаттауда, Абай тануда бір ізділік жоқ па? Мен Абай тануға келген кезде жалпы қазаққа бір уран тастайтын бір дүние болса деп ойлаймын да. Мысалы, қырғыз өзіміздің көршілес ағайынымыз қырғыздың өзі Манасты қалай дәріптеді. Бізде де дәріптейтін шығармалар көп. Бірақ негізі мынау Нарынқол өңіріне барсақ, Қарасаз ауылы Мұқағали Мақатаевтың ауылына кіріп келсең, кіріп барсаң дейді, кез келген қаламгердің тамсанып айтатыны. Мынау бесіктегі баласының дейді, мынау еңкейген шалына дейін Мұқағалидың қасқайып тұрып өлеңін оқиды дейді. Бұл Мұқағалиды өзінің туған жеріндегі адамдардың перзенттік парызы махаббатымен оқып жатқаны, жаттап жатқаны. Ал күллі қазақтың мұңын мұңдап, жоғын жоқтап, аш сын қалып, сын тезіне алып тұрып сүйтіп кеткен Абайды нағып ұран тастамасқа, нағып барлық адам жаттамасқа. Мысалы, мен Абайдың толық шығармасын жаттадым деп айтпаймын, бірақ өзіме керек жерлерін түртіп те жаттап та алған жайым бар. Рахмет, Асыл, бүгін біздің студиямызға келіп, ой бөлісіп, уақытыңызды бөлгеніңіз үшін алғыс айтамын. Жалпы енді өзіңізде жаңағы ақынсыз ғой, осы Абай секілді сізде бір қазақтың жаңағы әдебиетін, өлеңін, поэзиясын толтыруда еңбек ете беріңіз. Айтқаныңыз келсін, рахмет. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам, амандықта жүздесейік.